Алматы облысы Ішкі саясат басқармасы мемлекеттік әлеуметтік тапсырысы аясында жаңа бастамалар, жаңа мүмкіндіктер, әлеуметтік идеялар мен жобалар жәрмеңкесі өтті. Жүлде қоры 10 миллион теңге болатын. Байқауда 10 жоба үздік деп танылды. Шағын гранттарға бөлінген қаражат әлеуметтік жобаны жүзеге асыруға материалдық-техникалық база түрінде берілді. Нәтижесінде Алматы облысының Талғар ауданының бұлақ-мүгедек балаларының орталығы мен Самға-Н мүгедектер қоғамдық бірлестігі жеңімпаз атанды. Кәусар бұлақ мүгедек балалардың қоғамдық бірлестігі ұсынған жоба екі бағытта жүзеге асады. Біріншісі смарт балақай авторлық бағдарламасы. Ол карточкаларда ата-аналарға арналған арнайы сабақтар бар. Яғни ананың баласын ары қарай үйден оңалтуына, дамытуына мүмкіндік жасалып, жалпы ана мен бала арақатынасын нығайтады. Ал екінші бағыт ағылшынша оқыту курс. Мұнда мүмкіндігі шектеулі балаларды қосымша оқыту, жаңа тілді меңгеруіне мүмкіндік жасау көзделген. Мұнда арнайы ағылшын нейрохирургы, физиотерапевт әдісі негізінде жасалған көрнекіліктерді қолданылады. Ол смарт балақай карточкасы авторлық түрде жазылған. Ол кісінің авторы Зухра Серікқызы. Қазіргі таңда бізде ағылшын пәнінен 30 бала білім алып жатыр. Және де смарт балақай карточкасы бойынша 30 баланы қамтимыз деп ойлағанбыз. Жалпы саны 60 бала қамтимыз деп жазған болатынбыз. Және де біздің мақсатымыз мүмкіндігі шектеулі балалардан ақыл ойын дамытып, өскелең ұрпақты дамытуға, оларды септігін тигізуге біз өз күшімізді салуға тырысамыз. Самға-Н қоғамдық бірлестігі ұсынған жоба жаңалық оңалту орталығы деп аталады. Бұл жобаны ұсынбас бұрын авторлар ауылды жерге арнайы зерттеу жасаған. Аудан орталығынан шалғайда жатқан елді мекенде мүмкіндігі шектеулі балалар өте көп. Олардың оңалту орталықтарына барып, емделуі қиын. Сол себепті мүгедек балаларға арналған арнайы құрылғыларды алып, осы жерден орталық ашқан. Бұл жобаның аты күндізгі оңалту орталық болып саналады. Мүгедектігі бар балаларға арналған орталық болып саналады. Мақсаты мүгедектігі бар балаларға жаңағы денсаулықтарына шипасын берсін деген ниетпенен ашып отырмыз. Бізде Талғар ауданы бойынша Талғарға жақын ауыл Қызылқайрат Талдыбұлақта бар да, ал мына Жаңалық жалғамыз Нұра дегеніміз ол деген жаңағы кішкене Талғардан алыстау. Сол себепті мына жердегі мүгедектігі бар балалардың жаңағы ата-аналарының өтініші бойынша осы жерде ашсақ деп ниеттенгенбіз. Орталықтың ашылуына арнайы келген аудандық жұмыспен қамту бөлімінің мамандары сөз сөйлеп, демеушілердің беріп жүрген базарлықтарын балаларға табыстады. Амина Құдайберген, Айдос Қалиев, Жетісу арнасы.